Президент Касым Жомарт Токаев Самұрық-Қазына ұлттық компаниясының басқарма төрағасын қабылдады. Ахметжан Есімов мемлекет басшысына соңғы 9 айда атқарылған жұмыстар туралы есеп берді. Айтуынша, компаниялар тобының табысы жоспарланған 167 миллиард теңгеден асып, 436 миллиардқа жеткен. Әрі Самұрық-Қазына инвестициялық холдингке айналдырумен еншілес компанияларды бәсекелес ортаға беру жұмыстары туралы баяндалды. Сондай-ақ, мемлекет басшысы Егемен Қазақстан газетінің басқарма төрағасында қабылдады. Дархан Қыдырәлі президентке коронавирус пандемиясы кезінде қолға алынған жаңа жобалар туралы айтты. Әрі Халықаралық Түркі Академиясының бұл атқарған жұмыстары туралы да есеп берді. Хәкім Абайдың 175 жылдық мерейтой аясында ұлы ақынның аударылып, жарық көрген шығармалары, Әл-Фарабидің 1150 жылдық аясында өткізілген халықаралық ірі жиындар жөнінде толық ақпарат берілді.